қостанай облысының рудный қаласында 330 миллион теңгеге салынған аттракцион қайта бұзылып жатыр нысан адам өміріне қауіпті болған соң сот шешім шығарған аттракционның кабиналары желмен шайқалып аударылып төңкеріліп жатқаны жайлы бейнеролик мамыр айында тарап кетті кейін іс сотта қаралып бірнеше лауазымды тұлға қылмыстық жауапқа тартылды тергеу барысында нысан құжатта көрсетілгендей 330 миллион теңгеге ресейден емес 160 миллион теңгеге қытайдан сатып алынғаны анықталды яғни мердігер компания мен тапсырыс беруші свайласып 170 миллион теңге бюджет қаржысын жымқырған сот үкімімен қаланың құрылыс бөлімінің экс басшысы он жылға сотталды ал жалған келісім жасап аттракцион бағасын асырып көрсеткен мердігер компанияның заңгері 8 жылға бас бостандығынан айырылды на сегодняшний день уже демонтажные работы начались бүгінгі таңда бұзу жұмыстары басталып кетті қазір кабиналар мен жарықтандыру жүйесі толық алынды бұзылған бөлшектер арнайы күзетілетін орынға жинақталады